Жыл сайын мыңдаған пациенттер медициналық авиация қызметіне мұқтаж. Медициналық авиация нысанында уақытылы және білікті шұғыл медициналық көмек көрсетудің арқасында ауыр халдегі пациенттер үшін өлім жағдайларының саны азайып қана қоймай, қолайсыз нәтижелер қаупі де төмендейді. Медициналық авиация қызметі қалай жұмыс істейді? Қазақстан Республикасында ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығы ғана тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде медициналық авиация нысанында шұғыл медициналық көмек көрсетеді. Саламатсыздар, мен Жасұлан Нұрманұлы ұлттық шұғыл медицина орталығында 2011 жылдан бері қызмет етемін. Медицина қызметтерінің бір күндік жұмысына шолу жасайды. Ең бірінші таңертең кезекшілікке келген кезде осы жерге келіп біз белгілейміз өзімізді. Біз күніне 3 бригада түсеміз. 3 бригадада 3 дәрігер, 3 фельдшер жұмыс істейді. Бүкіл шақыртулар, бүкіл Қазақстан бойынша, шетелдік бойынша шақыртуларда ең бірінші осы диспетчерлікке келіп түседі. Және осы жерде өңделіп, сосын бізге беріледі жаңағы шақыртулар. Бізге қазірге бір өңдеу түсіп тұр. Павлодар қаласында жүкті әйел. Шу тасымалдау үшін бізге жаңағы қабылдаған тізім бойынша, тексерілген дәрілер бойынша барлығын алып барамыз өзіміз. Оған бізге керек монитор, жүрек қағысын бақылау үшін, жолда бір өзгеше жағдайлар болып қалса, бір ауытқулар болып қалса, жасанды тыныс алу аппараты керек. Одан кейін жаңағы дәрі-дәрмектер салатын қоймамыз керек. Одан кейін мынау өкпе жолы, ауыз қуыс жолдарын тазартатын аппарат бар мына ішінде. Содан кейін перфузор, дәрі енгізу құрамын мөлшерлеп өлшеу үшін керек бізге. Жалпы жағдай қазір қалыпты, баған науқас. Қазіргі уақытта өміріне қауіпті ешқандай көрсетіп тұрған жоқ. Жүрек соғысы жақсы, нормада. Қан қысымы жақсы. 1, 2, 3. Ауа қысымының өзгерісіне байланысты науқасқа қазір кислород қосып қойдық. Өйткені жоғарыда қалыпты оксигенация, жаңағы сатурация түсіп кетуі мүмкін, сондықтан алдын ала кислород қосып қойдық. 32 жыл ешбір адамды ренжіткен емеспін. Қолымнан келгенін істедім. Шынайы мынау өз профессиямды жақсы көремін.
медициналық авиацияның қызметкерінің күнделікті жұмыс күні осылай өтеді. Біздің мемлекетіміздің географиялық ерекшеліктері жағдайында медициналық авиация Қазақстан Республикасының халқының өмірі мен денсаулығын сақтай отырып, шұғыл медициналық көмек көрсету кезінде жеделділік, қауіпсіздік, сапа және қолжетімділік мәселелерін шешеді.